12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз құрметті телекөрермендер, Маңғыстау арнасының эфирінде бірінші байлық бағдарламасы. Біздің бүгін алып отырған тақырыбымыз донор болудың маңыздылығы. Осы тақырыпты жауап беру үшін арнайы қонақта студиямызға шақырып отырмыз. Таныс болыңыздар. Маңғыстау облыстық қан орталығының донорлық кадрлар жинақтаушы бөлімінің меңгерушісі Ерқосым Назгүл Нұрланқызы. Назгүл Нұрланқызы, студиямызға қош келдіңіз. Алғашқы сұрақты қойғым келеді сізге, қалай қан доноры болуға болады, ол үшін не қажет? Сәлеметсіздер ме? Құрметті көрермендер, донор деген жалпы айтып кетсек, донор деген данары латын тілінен аударғанда өмір сыйлаушы. Осылай айтқанда жаңағы науқас жанға денсаулық беретін және өлім аузында тұрған адам, өмір сыйлайтын адамды донор деп айтуға болады. Донор бізде 18 жастан жоғары, медициналық қарсы көрсетілімі жоқ, дені сау, Қазақстан Республикасының азаматы болып келеді. Біздің қан орталығымыз 34-ші амбулаторияда орналасқан, 3 этажды здание. Бірінші этажда бізде донорлық кадрлар жинақтау бөлімшесі. Келген кезде донорлар осы бірінші этаждан өтеді, регистратураға барады, тіркеу бөліміне. Өзіммен міндетті түрде жеке куәлігі болу керек. Жеке куәлігіммен бізде инфодонор деген программа бар. Осы программа бойынша барлық осы облыстық денсаулық ұйымдардан келіп түскен мақлұматтар тіркелген. Мысалы, кожевен диспансерден, жаңа топ диспансерден, психоневрологиялық диспансерден келген науқастардың тізімі тіркелген. Келген кезде донорды ен бойынша тексереді. Сол диспансердің есепте тұрама тұрмайды ма екен, соны тексереміз ең бірінші. Сосын донорды суретке түсіреміз, сосын оны паспортный данные бойынша бәрін толтырамыз толық. Және де донорларға арналы сауалнама бар. Сол сауалнаманы толтырады донор. 32 сұрақтан құралған. Осы жалпы бүгінгі жағдайда донордың жағдайын анықтайды. Осы сұрақтар бойынша біздің тіркеушілер қарап тексеріп сұрайды жағдайын. Түнде ұйқысы қанық болды ма, дайындалып келді ма, еш жері мазалап ауырып жүрген жоқ па, және де кімге қан тапсырайын деді, донорлық туралы жаңа құқықтарын айтып кетеді, және де донордың қанша мөлшерде қан тапсырады, сол жерде уже кішкене кішігірім мағлұмат береді. Донор келісім шарт толтырады. Бізде арнайы не бар, келісім донорларға согласие бар. Келісім. Иә, сол ол жақта жазылған донор өз еркімен қан тапсырып жатыр, және де оның қаны бізде инфекциялық тексеріледі, инфекция ауруларына тексереді. Сол бойынша бәрін толтырады, донор енді лабораторияға барады. Жаңағы тіркеу бөлімнен шығады, бәрі бірінші этажда. Лаборатория бөлмеде бізде бірінші лабораториялық зертханалық не қаралады, гемоглобин қаралады донордан. Ер адамдарда қалыпты мөлшер 130-дан 165 мөлшерде, әйел адамдарда 120-дан 140 мөлшерде. Және де АЛТ фермент қаралады. АЛТ фермент 0-ден бастап 52 деген мөлшерге дейін донор қан тапсыра алады. Және де АБ0 жүйесі бойынша қан тобын анықтаймыз. Қан тобын, резус факторын анықтаймыз, және де кел генін анықтап береді. Бәрі жағдайы жақсы болса, қалыпты нормада болса, терапевттерге жібереді. Терапевт жаңағы донормен жеке сұхбаттасады, сауалнаманы тексереді, және де инфодонор бойынша жаңағы донордың барлық данныйлары түседі. Сол бойынша сұрайды, анықтап, бүкіл өмір баянын сұрайды, қандай аурулармен ауырды, жұқпалы аурулары болды ма, контакта болды ма адам, және неде диспансердің есепте тұратын тұрмайтын, алдын ала уже тексеріліп, бізде печать қойылады, уже тұрмайды деген. Сосын донорға түсіндіріп айтылады, неше мөлшерде алынатын, қандай пайдасы бар, бәрін түсіндіріп айтамыз. Сосын донорға, егер ол келісіп берсе, уже белгілейміз 450 миллилитр, және қан тапсыруға деген донация крови 450 миллилитр деп жаңа компьютерде тіркеп, екінші этажда регистратураға жібереміз. Енді осы жерде жаңағы 113-ші бұйрыққа сай донорлардың тұрақты және уақытша шегеру бойынша донорлар іріктеледі ғой. Жаңа айтып кеткендей, енді әртүрлі донорлар келеді бізде. Ұйқысы дұрыс болмай келсе, ол уже шектеледі. Тамақ, майлы тамақ жеп қойса да шектеледі, себебі қан тексерген кезде инфекцияға оң мәнді болуы мүмкін, дұрыс анық шықпауы мүмкін. Сосын және де
қандай ауру адамдармен контакта болғанын сол бойынша бәрі сұралады. Әйел адамдар болса, босанған қашан болды, емізулі ана мекен, сон бәрі уақытша шегеретін өзін уақыт бар. Босанған адам бізде бір жылдан кейін қан тапсырады, емізулі адам емізген тоқтатқаннан кейін 9 айдан кейін қан тапсыруға болады. Жалпы 450 миллилитр бізде қан алынады, ер адамдардың да 5,5-6 литр қан болады. Бой емес, салмағына сәйкес болу керек. Егер бойы 50-ден салмағы 50-ден төмен болса, бойы 150-ден төмен болса, ол донор бізде уже қан тапсыра алмайды, болмайды. Себебі мынау циркулирующий көр, объем циркулирующий көр, төмен донорға жағымсыз әсер беру мүмкін. Иә, давлениесі түсіп кетуі мүмкін, немесе керісінше көтеріп кетуі мүмкін да, сондай бір қан тапсырғаннан кейін сондай әсерлер болуы мүмкін. Донор жаңа дәрігерден рұқсат алады, екінші этажға барып қан тапсырады. Қан тапсыра алдында бізде донор міндетті түрде шай ішеді. Екінші этажда бізде буфет бар, арнайы донорға арналған, кішкене энергетикалық құндылықты толтыру үшін де. Бізде донор енді көбісі аш болып келеді, шай ішпей келетіндер бар, су ішпей де келетіндер бар. Сондықтан бізде арнайы арналған донорларға қара шай, қантпен және де немен, печеньемен. Кішкене тынығып алады, сосын қан тапсырады. Қан 10 минутқа дейін алыну керек. Себебі уже ары қарай ол жарамсыз қан. Себебі ұйып қалады. Қан уже ұйытын уақыты жоғары болса болмайды. Қан тапсырып болады, донор 10 минуттай жатады. Сразу тұрып кетуге болмайды. Себебі қан бейімдену керек, организм бейімдену керек та, мына қан тапсырғанға өзі қалпына келтіреді, бейімденеді. 10 минуттан кейін енді жағымсыз әсерлер болса, сол қан тапсырып болғаннан кейін көрінеді. Донор айтады өзі. Әлсіреп тұрмын, басым айналып тұр, жүрегім айналып тұр деген сияқты сондай бір жағымсыз әсерлерді айтады. Сосын 10 минуттан кейін тұрып қайтадан буфетке барады. Буфеттен тамақ жаңағы шай ішеді, себебі энергетикалық құндылықты толтыру керек, алған сұйықтықты қалпына келтіру керек та. Шай ішкеннен кейін сол тіркеу бөліміне, екінші этаждың тіркеу бөлмесіне барады да, донорға белгіленген кепілдікті алады, справка алады, жұмыстан босататын 2 күнге справка. Және де кассадан 0,25 МРП жаңағы тегін тапсырған донорда, безвозмездно дейді ғой, өз еркімен келіп тапсырған донорға 0,25 МРП бойынша белгіленген сол сыйақысын алып кетеді. Жақсы. Келесі сұрақ, қан мен плазманы қанша рет тапсыруға болады? Бізде енді жаңағы донорлар, ер адамдар жылына 6 рет қан тапсыра алады әр 2 ай сайын. Себебі қанның қалпына келу уақыты 6 ай. Ал плазма олар тез қалпына келеді, 14 күнде. Сондықтан плазма тромбоцитоферез деген доноры әр 14 күн сайын қан тапсыра алады. Плазма тромбоцитоферез тапсыра алады, тромбоцит тапсыра алады да. Олар енді 14 күн сайын өзіміз қараймыз, егер донор қан тапсырғысы келсе, қан тапсыртамыз. Келесіде ол жаңағы плазма тромбоцитоферез тапсыратын болса, 1 айдан кейін тапсырамыз. Енді бұйрық бойынша өзінің белгіленген таблицасы бар, сол таблица бойынша. Егер тромбоцит тапсырып кеткен донор қан тапсырамын десе, 2 аптадан кейін. Себебі тромбоцит тапсырған кезде оған бәрі возврат жасалды, тек клетка алынды ғой. Қан өзіне қалпына жіберілді. Сондықтан 2 аптадан кейін қан тапсырып кетуге болады. Енді сіздер облыстағы қан орталығы болғандықтан, қан тасымалдау жұмысымен айналысып отырсыздар, иә? Жалпы қай қанға деген сұраныс жоғары өңір бойынша? Тапшық қан топтары бар ма? Осыған тоқталсаңыз кеңірек. Жалпы донорлық қанға мұқтаж адамдар білесіз ғой қандай екеніне. Ота ауыр ота болғандарға, ауыр босансуларда, күйіктерде, жарақаттарда және де онкогематологический аурулар. Осы барлық бізде 15 медициналық ұйымдарда біз қанмен қамтамасыз етіп тұрамыз. Күні түні да бізде енді экспедиция деген бөлімше бар, сол жақта круглосуточно 24 сағат бойы осы қанды беріп тұрады. Енді осыған орай бізде сұраныс көп. Сондықтан бізде барлық қан топ бізге өте маңызды. Бірінші топ, екінші топ, үшінші, төртінші топ. Бірақ соның ішінде ерекше атап өткен теріс мәнді донорлар, теріс мәнді қан тобы. Олар бізде енді өзі сирек кездесетін болған соң кішкене аздау. Ал жаңағы донорлар қан тапсырып кетеді ғой бізде, жалпы жаңа айтып кетейін, қан тапсырған донор 450 миллилитр тапсырады ғой. Сол қан алынған жаңа гемоконға жиналған қан бізде сүзіледі, лейкофильтрация дейді. Сосын ол қан центрофужится, жаңағы айналады, сосын фракционируется дейді, бетіне сарысу жиналады, астына қан эрзес жиналады. Фракционировать еткенде бөлек, плазмасы бөлек,
эрзесі бөлек. Екі продукция бізде выбраковкада тұрады. Пока анализдер шыққанша. Анализдер жаңағы біз айтып отырмыз, инфекция қараймыз деп. ВИЧ қараймыз, гепатит Б, гепатит С, сифилис. Осы анализдер дайын болған кезде, егер теріс мәнді болса, бәрі онда мына қан экспедицияға түседі, жаңағы беретін бөлімге, да? Ал плазма бізде карантинге салынады 4 айға. Сондықтан донор тапсырып кетеді ғой, 4 айдан кейін міндетті келуге бізге. Себебі плазмасы шықпайды, донор келмей. Біз қайтадан 4 айдан кейін анализ аламыз. Анализінде жаңағы инфекция бізде өзінің жасырын кезеңі бар, қанда тығылады. Скрытое серонегативное окно дейді. Возможно, донор өзі де білмей қалуы мүмкін, да, контакта болып больной адаммен келіп қан тапсырып кетті во время этого скрытого периода, да? Сол кезде қанның ауруын, инфекцияның таралымына жол бермеуіміз керек. Сондықтан біз неге карантинге саламыз. 4 айдан кейін донор келсе, анализіне қарап, нақты қорытынды шығады. Егер ода бәрі таза болса, значит, тапсырып кеткен уақыты таза деген сөз. Сол кезде ғана больнойға кетеді. Келмеген жағдайда мына плазма 2 жылға дейін сақталады. Сондықтан біз донорды звандап, үнемі 4 ай сайын звандап шақырып тұрамыз. Келініші, плазманыз тұр, күтіп тұр деп шақырамыз. Жалпы осы Маңғыстау тұрғындарының, облыс тұрғындарының жалпы осы донор болуға деген белсенділігі қандай жалпы? Белсенділігі жылдан жылға артып келе жатыр. Оның арасында атап өткенде мынау 18 жастан да бізде басталады, 18 жаста өте көп жас балдар көзқарастары ояу, көкіректері ояу, түсінеді олар донор болу керек екен, көмектесу керек, мұқтаж жанға көмек қол ұшын беру керек деген мына жас ерекшеліктерін бойынша 18 жастан 45 жас аралықта өте белсенді донорлар. Жылдан жылға сол көрсеткіш өсіп келеді. 20-шы жылы 7000-дай болса, 21-де 8900 сондай примерно, да? 22-де 10000-ға жеттік біз, иә. Осы жылда 6 айды көрсеткіші бойынша біз уже 5000-нан асып кеттік, да? Енді тағы да бізде 6 ай бар ғой. Соған қарағанда мүмкін біз 12000-ға да жетіп қалатын шығармыз. Жақсы. Келесі сұрақты қойсақ, қан тапсырудың жалпы адам денсаулығына пайдасы жөнінде айтыңызшы. Жалпы қан тапсыру, ең бірінші бұл өзіне рухани қанағаттанып қан тапсырдың. Бірінші донорлардан сұрайсың, шыққаннан кейін қалайсыз, жақсың деп та. Ол өзінің андай біреуге өмір сыйладың деген сондай бір өзіне қанағаттанып сезім болады, ең бірінші. Екінші себеп, донормен жай адамды салыстырған кезде, егер құдай сақтасын, да, енді әртүрлі жарақат алған кезде донор болған адам қан тапсырып жүріп организм бейінденді алды ғой, қан жоғалтып, да, егер жарақат алған кезде оның жағдайы күрт әлсіремейді. Ал егер сау адам, қан тапсырмай жүрген донор емес адам жарақат алған кезде, ол давлениесі резко түседі, оның организм бейінденбеген, да, қан жоғалтып, неустойчивый, да, сондықтан бір маленький плюс ол. Сосын қан тапсырғаннан кейін организмде ынталану процесі жүреді. Мына новый клеткалар шығады, қан жаңарады. Және де мына көбіне бізде мен байқаған бойынша ер адамдарда қан қою болады. Прям гемоглобин өте жоғары болады, эритремия деп қан жоғары, клеткалар жоғары болады. Сондықтан бізде көбіне 98% ер адам қан тапсыратын, артық қанды шығады, организмді жеңілденіп тұрады. Себебі мына қан енді итак бізде ынталанумен уничтожениемен жаңағы не бірге жүреді организмде. Жаңа клетка шығып және де сол клетка кәрі клеткаларды уничтожение бірге жүреді да процесс. Бірақ донор болған адам мына уничтожениені жеңілдетеді да. Себебі мына бізде бауырда селезенкада, көк бауырда, бауырда жаңағы қан тапсырып өмір сүріп болады ғой жаңағы клеткамыз, іштегі эритроцит клеткасы. Сол өмір сүріп болғаннан кейін бауырымызға барып ыдырайды, утилизация болады да. Ал донор болған адам сол утилизацияны жеңілдетіп қан беріп кетеді да, жаңағы организмді жеңілдетіп тұрады. Сосын не бойынша жаңағы әртүрлі зерттеулер болады тұр қазір, донорлар неге артериялық қан қысымға, инфаркт, жаңағы сердечно сосудистый система ауруларына, инфаркт, инсультке менее предрасположены, то есть олар аз сирек ауырады ол аурулармен. Жаңағы айтқандай қан үнемі тапсырып тұрған донордың қаны сұйықтау болады да. Және де мына қою қан венадан ағады ғой, аққан кезде ішінде клеткалар жабысып бастайды, оның үстіне холестерин, питание әртүрлі ғой, енді май жабысады, соның атеросклеротическая бляшкаға айналады.
сосын сол жаңағы инсульт, инфарктке келіп соқтырады. Жаңа айтып отырсыз өзіңіз сөз барысында, әйел адамдарға қарағанда ер адамдардың донор болу белсенділігі өте жоғары деп, ал әйел адамдардың деңгейі қалай? Әйел адамдар бізде көбіне 45 жастан жоғары. Енді менопаузадан кейін оны айта кетейін. Бізде көбіне менопаузадан кейін әйел адамның саны жоғары. Жоғары. Иә, олардың организм жаңа менструальный цикл бізде физиологиялық тұрғыда қан беру деп есептеледі ғой, енді әр ай сайын болған соң организм бейімденгенде қан жоғалтып, сондықтан бізде менопаузадан кейін көбіне әйел адамдар донор болып 45 жастан кейін келеді дейсіз, иә? 45 жастан жоғары бізде әйел адамның көрсеткіші жоғары. Донор болар алдын қан тапсыруға барар кезде қалай тамақтану қажет? Осыны түсіндіріп өтіңізші дәрігерге. Бізде мына донорлық диета бар негізі, бір апталықта мына донорлар алдын ала майлы тамақтан, сүтті тамақтан және де ащы тамақ, кептірілген сондай тамақтардан шектетілу керек, газированный напитки. Себебі келер алдын күні мүлдем майлы тамақ жемеу керек, кешке жақын жеңіл тамақтанып, таңертең енді аш қарынға деп айтуға болмайды, жеңіл ас тамақ болу керек, суға бұқтырылған каша болуға болады, жеуге печенье, нан вареньемен жеуге болады. Сары май болмайды. Көбісі жұмыртқа, сары май, колбаса жеп қояды да келіп қан тапсырады. Енді ренжиді, біз түсіндіріп айтамыз, болмайды, қаныңыз бізге жарамсыз, ол больнойға жарамсыз. Біріншіден, екіншіден инфекцияға тексергенде дұрыс нәтиже шықпайды. Сондықтан донорлардың дайындалып келгендері өздеріне де жақсы, нақты мағлұмат алады және науқасшанға да жақсы да. Тапсырған олар арнайы біреуге арнап келіп қан тапсырады ғой, сондықтан сол адамға дайын продукты жетеді. Жақсы, жақсы. Келесі сұраққа көшсек, өзге мемлекеттің азаматы Қазақстан Республикасында донор бола алады ма? Жоқ, өзге елдің азаматы болмайды, бірақ егер ол адам біздің Қазақстан Республикасының азаматтығын алса, және де уақытша жергілікті тұрғылықты несін алады ғой, вид на жительство, азаматтығын, иә, олар болады қан тапсыруға. Яғни өзге мемлекеттің азаматы қан тапсыру үшін Қазақстанның азаматы деген өзінің құжатын алу қажет дейсіз ғой, иә? Міндетті түрде қажет, ол деген бұйрықта көрсетілген, 102-ші бұйрықта. Жақсы, келесі сұраққа көшсек, донорларға жалпы үкімет тарапынан қандай да бір көмектер көрсетіледі ме? Көрсетілсе, ол қандай көмектер, толығырақ айтсаңыз? Жаңағы айтып кеткендей, қан тапсырып болғаннан кейін донор бізден 2 күнге справка алады, анықтама қағазын алады. Ол 2 күн справка, ол жұмыс уақытында босатылады, және де сол босатылған күнін ақысын төленеді жұмыстан. Төленеді, енді бірінші күн алынған несі қан тапсырған күні босатылады, екінші күн қалаған уақытында немесе еңбек демалысына шыққан кезде қосуға болады. Егер бұл донор жұмыскер болса, жұмыс уақытында келіп қан тапсырса, а егер донор бізде жұмыс жасамай или немесе вахтовый метод болады ғой, енді әртүрлі жаңағы өзінің демалысында келіп қан тапсырып кетсе, онда тек бір ақ күн алады ол. Бірақ күн ғана сондай көрсетілген. Және де қан тапсырып болғаннан кейін 0,25 МРП бойынша, жаңа айтып кеткендей, 865 теңге ма сондай алып кетеді. Былай енді сыйақысын көтерсе екен деген сондай бір өзіміз тілейміз, ұсыныс тастайатырық, донорлар да ұсыныс тастайды. Себебі бізде енді қазір қымбатшылық болып жатыр, жол ақысын хотя бы мына көрсететін да, және де үкімет болашақта мүмкін көмек көретін шығармыз болашақта. Жақсы, енді сіз өзіңіз айтып отырсыз, қан орталығы болғаннан кейін біз экспедиция бөлімі арқылы қажет медициналық ұйымдарға қан жібереміз, яғни қан тасымалдап отырамыз. Осы ретте сұрақ қойғым келіп отыр, сіздердің жіберген қандарыңыздың барлығы қажеттіліктеріне жарайды ма, немесе ол қан кейбір уақыттарда пайдасыз болып қалуы мүмкін бе? Жоқ, олар бізге заявкамен келеді, заявка бойынша өздеріне неше мөлшерде қан, неше мөлшерде плазма, неше мөлшерде тромбоцит керек, клетка керек екен айтады, сол заявка бойынша келіп алып кетеді. Андай артығымен алмайды өздерінің несімен. Бізде өзімізде мына жақтан регулярно жасаймыз, артық тоже бермейміз. Енді басқа мекемелерде бар, бәріне жету керек, сондықтан по заявкада олар сұраныстары бойынша бізге келеді. Сұранысқа сәйкес бізде өзіміз қажеттіліктерін береміз. Ха. Жақсы, енді өзіңіз осы қан орталығының донорлық кадрлар жинақтаушы бөлімінің меңгерушісі ретінде осы Маңғыстау облысының тұрғындарына өзіңіздің айтар кеңесіңіз болса, мархабат.
жалпы бізде донорлар қан тапсыруға келгенде енді әртүрлі жағдайда келеді. Біреулер өз еркімен келеді, біреулер енді мұқтаж жанға көмектесейін деп туғанын жатады, кішкене андай дайындалмай келетіндер бар, ашуланып келетіндер бар да, енді келген кезде қанды тез-тез тапсырып кеткісі келеді. Әр жерде өзінің белгіленген тәртібі бар да, осы тәртіпті сақтап күтіп, себебі қан тапсыру оңай емес. Ол деген базадан тексеріледі, жаңағы группа крови, иә, сауалнамасын толтырады, базадан тексеріледі, жаңа зертханалық, лаборатория зертхана бойынша қан тобы анықталатын, бәріне тыныштық керек, сабырлық керек, тәртіп керек. Сосын жаңағы бізде енді тромбоцит тапсыратын донордан біз еще 15 минут анализ аламыз венадан, сол бойынша жаңағы тромбоциттің мөлшерін анықтаймыз. Оның өзі де бізге келген донор 1 сағат уақытты кетеді бізге. Анық бір сағат болады. Соған кейде шындандырлық танытпайды. Сол үшін егер сіздер науқасшанға көмектесіп келіп жатсыздар, сонда тәртіп сақтап, тыныштық сақтап келіп, біздің тәртібімізге бағынып, тыныш қан тапсырып кетсеңіз деген үміт, сондай сұраныс бар. Және де денсаулыққа өте пайдалы қан тапсырған, сондықтан донор болыңыздар, өмір сыйлаңызды. Әрбір науқас бір донорда қан тапсырған кезде екі адамға өмір сыйлайды. Жаңағы қаны бар, және де үстіне жаңа айттым ғой, жиналады деп плазмасы бар. Плазмасы қан енді әртүрлі ДТП кезінде, массивный кровотечение кезінде қолданылады да. Плазма бізде енді күйік болған кезде, онкогематологический больныйлар бізде енді химиотерапия алған кезде құяды. Сосын ауыр болсаң соларда да қияды. Сондықтан бізде мұқтаж жандар өте көп, соған сәйкес донор саны да көп болған жақсы болар еді да. Жақсы демалып, түн ұйқыңыз тыныш болып, дұрыс тамақтанып сөйтіп келсе, дайындалып келу керек та бізге донорлар. Жақсы, Назгүл Нұрланқызы, ақпаратыңызға көп көп рахмет. Сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Құрметті телекөрермендер, донор болудың маңыздылығы тақырыбын осымен аяқтаймыз. Аман саулықта жүздесейік. Аман болыңыздар.